ассалаумағалейкум достар мына жәнібек әлімханұлының кешегі жеңісі баршамызға құтты болсын бүкіл қазақ еліне жәнібектің өзін құттықтаймыз 13 үшінші жекпе жек кәсіпқой бокста бұл видео түсіріп отқандағы мақсатым адамдар комментарияға жазып жатыр екен теріс комментарий жазып жатқандар да бар екен да ірі сөйлеп ірі іс қыламыз дегенің қайда деген сияқты сөзіңе ісің сәйкес келмей қалды дегендей мен ойлаймын енді сөйледі ірі сөйледі бірақ ірі сөйледі дегенді де, обязательно бірінші раундта құлату деп түсінесіздер ме сонда сіздер ол олай емес қой ол жеңіске жетті ең бастысы сол ірі сөздің нәтижесі жеңіске жету ары ә, үлкен нәтижелер жолында жұмыс жасау күнде күнде қазақтың баласы әлем чемпионы атанып барып титулын белбеуін қорғап жатқан жоқ қой бұл үлкен жеңіс осындай барып лас вегасты төрткүл дүниенің бетіне қарататын ұлдарымыз көп болсын деп тілек тілейік он екі раунд ол мен ойлаймын жәнібек үшін керек деп қарап отырсақ жәнібек әлем чемпионы жәнібек америкада қаншама үлкен үлкен нәтижелерге қол жеткізіп жатыр қазақ стайл деген атты былай әлемге танытып жатыр бірақ жәнібектің бір таңғалатыны он екі раундтық жекпе жекті бірінші рет өткізіп жатыр екен бұл да керек үлкен жекпе жек ертең үлкен жекпе жектер келе жатыр ғой ол кезде он екі раундтық жекпе жектер ол үшін алғашқы болмау керек қазір көру керек та ондай нәрселерді сондықтан баршаңызға дұрыс түсіністікпен әдемі қолдайық осындай әдемі жеңістерді